29-шы қазан күні Қарашығанақ спорт кешенде каратеден балалар, жасөспірімдер және кадеттер арасында Аксай Оупен ашық турнирі өтті. Спорттық шараға 10-нан аса команды қатысты. Мы приехали с Уральска, вот на это соревнование. Біз Орал қаласынан келдік. Каратеден ашық турнир өтуде. Бұл жарыс бірінші рет өтіп жатқан жоқ. Дәстүрлі түрде жыл сайын өткізіледі. Өте керемет шара. Бізге барлығы ұнап жатыр. Кіші топтағы балаларым сайысқа түсті. 5 оқушым бар. Ашылу салтанатына Ақсай мәдени бұқаралық ұлттық ат спорт кешенінің директоры Бауыржан Мұқтыбаев, Бөрлі ауданы Каратэ Федерациясының вице-президенті Жасталап Құрманқұлов, жарыстың бас төрешісі Қуаныш Каиров, КПО компаниясы кәсіподағының төрағасы Медет Үмбеталиев, Ивасикай, шығыс жекпе-жек клубының бірінші төрағасы Нұрлан Есқалиев, Ақпарыс, Ақсай проектісінің менеджері Саламат Султанов, аудан мәслихатының депутаты Алексей Еничев қатысты. Хотел бы выразить огромную благодарность организаторам, поблагодарить президента Федерации каратэ. Ұйымдастырушыларға үлкен алғысымды білдіремін. Бөрлі ауданының каратэ федерациясының президенті Виталий Анға балалардың шығармашылық дамуына мүмкіндік беріп, бүгінгі шараның өтуіне ықпал етіп жатқаны үшін ризашылығымды білдіремін. Ал жас спортшыларға тек сәттілік серік болсын. Белестерді бағындырып, биік шыңдардан көріне беріңіздер деп тілеймін. Турнирге 10-нан аса команды қатысып, 170 оқушы қамтылды. Олардың ішінде Орал қаласынан келген командалар және Жәнібек ауданының командалары болды. Сондай-ақ Бөрлі ауданы мен Ақсай қаласының командалары бар. Хотел бы также сказать спасибо главному тренеру. Бүгін Ақсайда алғаш рет каратеден ашық турнир өтіп жатыр. Осы шараның өтуіне ықпал етіп, қолдау білдірген үшін Батыс Қазақстан облысының бас тренері Ринат Мергалиевке алғыс білдіремін. Сондай-ақ демеушілік танытқан КПО компаниясының кәсіподақ ұйымының төрағасы Медет Үмбеталиевке, Ақпарыс Ақсай проектісінің менеджері Саламат Султановқа және басқа да демеушілерге рахмет айтамыз. Жарысқа қатысып, екінші орын иеленген Бауыржан Алматтың анасы ұйымдастырушыларға ризашылығын білдірді. Бұл еңбекке алғысым шексіз, сенсей Рафаэль, сенсей Әділжанге өте алғысым шексіз. Осы каратеге келгеніне бір жылдай болды. Бала өз еркімен келіп, өз жоғарға көтерілемін, спортпен айналысам деп, соған біз өте қуанамыз, кәдімгідей қуаныштымыз. Өткені қазіргі заманда балдар спортқа айналысып, спортпен жүрген өте қалай айтсам. Керемет деп ойлаймын. Өткені көбі бала қазір телефонмен отырады, көп шараға да барғысы келмейді. Баланың онда көбі желаниесі болмайды, өз мақсаттары болмайды. Бірақ балам осы Рафаэль мен Әділжанның жұмысын көріп, осыған мама мен барам, істейм деп әкесіне рұқсат алып, осыған келді, өте ризамын. Бүгінгі Ақсай қаласында өтіп жатқан шараға істеп жатқан әдістемелерге өте рахметім айтқым келеді. Рахмет. Осындай керемет балдар үшін жұмыстанып, осындай клубтарды ашып, әртүрлі районнан, ауданнан келіп жатыр. Бәріне сәттілік тілеймін. Рахмет. Ақсай қаласының нөмірі 6-шы мектеп лицейінің 3-ші сынып оқушысы Дария бұл спортқа 5 жасында келген. Я пришла с братьями. Мен ағаларыммен келдім, оларда сайысқа түседі. Ката бойынша бірінші орынға ие болдым. Бұл спортқа өз еркіммен келдім. Қазір айналысып жүргеніме 3 жыл толды. Алдағы мақсатым қара белбеу иесі атану. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер Бөрлі ауданының дене шынықтыру және спорт бөлімінің Ақсай мәдени бұқаралық ұлттық ат спорт кешенінің тиісті дәрежелі дипломдарымен, медальдарымен және кубоктарымен, сондай-ақ ақшалай сыйлықтарымен марапатталды. Анаргүл Кушербаева, Азамат Бабагужиев, Қарашығанақ телеарнасы.